Атырауда жоғалған отбасы туралы Руслан Өтепбай тың деректерді анықтады. Атырау облысында із-түзсіз жоғалып кеткен отбасының ісі туралы журналист тың деректерді анықтады. Бұл туралы kznews.kz сайты, мәдени портал.kz сайтына сілтеме жасап хабарлайды. Осы оқиғаға байланысты журналист Руслан Өтепбай арнайы зерттеу жүргізіп, авторлық бағдарламасы аясында Атырауға барып, жағдайдың анық-қанығын білуге тырысқан. Тілші марқұмдардың туыстарымен кездесіп, олардың нұсқаларын тыңдаған. Бағдарлама барысында күдікке ілінген азаматтың анасы Гүлнар сөз сөйлеп, ұлына тағылған айыпқа сенбейтінін жеткізді. Оның айтуынша, оқиғаға дейін бірқатар түсініксіз жайттар болған. Желтоқсан айының басында Сұлтанға айттым, Ақбаян ауырып тұр, балаларға қол жұмсап жатыр деп. Дірілдеп қалтырап, өз-өзіне жауап бере алмайды. Жақсы мама, қаратайын деп Сұлтан алып кетті. Осы үйден Атырауға алып кетті. 11 күні хабарласқанымда екеуі отырды. Ақбаян жақсы ма деп сұрадым. Иә жақсы, уайымдамаңыз деп жауап берді Сұлтан. 11 желтоқсан соңғы рет сөйлестік. Одан кейін хабар жоқ, деді анасы. Қадірлі көрермендер, бұл оқиғада әр тараптың айтқан сөзі бір-біріне ұқсамай, жағдайды одан сайын күрделендіріп тұрғандай, күдікті азаматтың анасы Гүлнардың сөзінен де алаңдаушылық сезіледі. Ол ұлына сенбейтінін емес, керісінше тағылған айыпқа күмәнмен қарайтынын жеткізді. Сонымен қатар Ақбаянның денсаулығына қатысты айтылған жайттар да ойландырмай қоймайды. Дірілдеп, өз-өзіне жауап бере алмай қалды деген сөздер отбасының ішіндегі белгілі бір қиындық болғанын аңғартады. Бірақ мұның бәрі әзірге туыстардың айтқан нұсқасы ғана. Осындай істерде эмоция өте көп болады, әсіресе ата-ана үшін баласына сену табиғи нәрсе. Дегенмен, нақты ақиқатты тек тергеу анықтайды. Қазір қоғам түрлі болжам айтып жатыр, бірақ асығыс қорытынды жасау дұрыс емес. Журналистердің зерттеуі оқиғаның қыр-сырын ашуға көмектесуі мүмкін, алайда соңғы сөз бәрібір заң органдарында. Ең бастысы, шындық ашылып, әділ шешім қабылданса екен.